Қазақстанда соңғы мәліметтер бойынша 1350 педофил тіркелген. Бұл тек қана тіркелгендері, ал тіркелмегендері сіздер мен біздердің жанымызда жүруі мүмкін. Жалпы біз педофилдер туралы не білеміз? Осы туралы психолог Ғайни Төкенқызынан сұхбат алсақ, педофилдердің психопортреті қандай? Бір образ сомдаған екен, олар көбінесе бойы аласа, ішкі жан дүниесі әлі баланың, кішкентай баланың инфантильный болып табылатын, сондай жаңағы өзінің сверстниктер өздерінің қатарынан көрі балаларға жақын, өзінің балаларға жақын сезінетін адамдарды педофил деп атады екен. Педа деген бала деген сөз, фил любовь, яғни балаға деген махаббат, балаға деген жақсы көру. Ол жай ғана жақсы көру емес, сексуалдық тарапынан баланың құштарлық деп. Қандай балалар осы педофилдердің құрбаны болады? Қандай балаларға көз тигеді? Ең бірінші, мен өмірде тәжірибеден бақылағаным, ата-аналық жылудан мақрұм қалған балалар, яғни өз бетімен өмір сүретін жаңағы ортадан аутсайдер балалар, ортадан жаңағы шеттетіліп қалған балалар, өте жаңағы авторитетпен басып тастаған, ол үшін барлығын шешіп, сол үшін жаңағы бала үшін іс-әрекет жасайды үлкендер. Бала тек қана объект, қысым көрген балалар, қорқақ балалар деген сияқты, жалтақ балалар деген сияқты балалар үлкен педофилдер қасына келіп жылы сөйлеп, бір нәрсе ұсынса соған еріп кетеді. Сондықтан олар бірінші құрбандар. Егер де белгілі бір бала жеткеншек өзінің ағасынан немесе әкесінен ұзақ уақыт бойы жаңағы педофилдік көріністегі қысымдарды көруі мүмкін ғой. Сол кезде ана өзінің баласының бойындағы өзгерісті қалай табады? Ондай балалардың белгілері бар. Бала өз-өзін тұйықталады, немесе агрессия. Әшейіндегі тым жақсы бала қарсы сөйлей бастайды, үйден қаша бастайды. Бірден өзгеріп кетеді. Соны бақылағанда ата-ана назар аудару керек. Менде бір клиентка болды, менің қызым өзгеріп жүр, 12 жастағы қызға не болып кетті деп алып келгенде, анасына басқа сылтау айтатын көрінеді. Жаңағы қыздар мені қабылдамай жүр, обижают деген сияқты. Маған келген кезде, мен әдістемелерді қолданған кезде, өзінің өгей әкесінің оған қол жүгіртетінін айтып, жылап, бала жеңілдеп қалды. Ата-аналар өз балаларын қалай қорғай алады? Жаңада айтып кеттім ғой, ата-аналарға тек ең үлкен бұл махаббат. Баланы қандай болсаң да, қандай қиындық көрсең де, маған айт, мен сенің жағыңдамын, мен сені жақсы көремін деген. Және екіншіден, кәдімгі практически балаларға даладағы адамдармен сөйлеспе, не берсе де алма, жеме, еш нәрсені, олардың берген конфеттерін. Бір қызықтыратын, мысалға, ана жерде күшік бар, қарайық деген сияқты әңгімелер болса, ерме, қаш, жалғыз өзің жүрме, егер қорқып жатсаң бірден телефон шал, қолдарында міндетті түрде баланың қарапайым болса да телефон болған жақсы, кеш уақытта жүрме. Сосын тағы да бір қорғаныш жол, смартфондар, телевидение, теледидар сияқты, интернет сияқты құралдарда да қазір керек емес ақпараттар көп. Солардан алшақтаса екен деп ойлаймын. Өйткені бір 13 жастағы баланы әкелді осында. Сонда ол бала сондай ұятты фильмдерді көріп, өзіне кіші 8 жастағы балаға неше түрлі қылықтар көрсеткен. Ал сол бала мысалға ешкім ата-анасы оны үйреткен жоқ қой. Ең негізгісін айтайын. Яғни отбасында өзінің құндылық болу керек. Әр отбасы балаға тек болмайды деп тыйым сала бермей, мораль оқи бермей, оның мына тұрған көкірек қуысына адамгершіліктің ұрығын себу керек. Яғни жауапкершілік, ар, ұят, мейірім, қайырым деген нәрселерді кішкентайынан бастап ексе, ол бала ешқашан да ондай жамандыққа бармайды да, және біреудің құрбаны да болмайды. Өйткені олар дұрыс жүреді.